бүгін елімізде ілімменен шұғылданып ілми ашылуларды жүзеге шығарды ниет еткен зертлеушілерге кең імканият жаратылған әсіресе жоғары оқу орындарында білім берудің сапасы да жақсыланып зертілеушілер риvажланған сырт ел мемлекеттерінде білімдерін жетілістіріп тәжірибе топлап келмекте қарақалпoғ'iстан ауыл қожалығы һәм агротехнологиялар институтының оқытушысы тазагүл пахраддинова жақында моңғолияның баян үлгі халасында халық педагогик балаларды есап санаққа үйретуші ойындардың бірі тоғыз құмалақ ойының азия чемпионатында республикамыздың атынан қатынасып қайтты тоғыз құмалақ ойыны 2000 жылдан асылам уақыт біздердің ұсы ұртазия жерлерінде ата бабаларымыз ойнаған бұл ойынның көшпелі қалқылар арасында шаруашылық арасында жақсы rivojlанған себебі балалар мал бағып жүргенде падада ойнаған интеллектуал ойын бұл ойын есап санақты rivojlандырады ой өрсін өсіреді ғам яд қабілетлерін рivojlaндырады енді бұны көшпелі қалқылар ойыны деп атырмыз, себебі hәр бір атаудың өзінің атамасы бар мәселен ол жерде белбасар тектұрмас атсыратар бел маңнай деген отаулар бар бұлардан көрініп тұрыпты бұл ұйын, әсо, қалқылардың, әсо, жер, ойын көшпелі халықтардың шаруашылық рауашыланған еллерде ойналған ойыны екені көрініп тұрыпты міне мен өзімнің зертілеуімде ұсы осы ә, тоғызқұмалақ ойынынан басқа 5-тас, бестас бестемше ә, теппек ойынларының со so, ә, месіде ә, есап санақты рауажландыратұғын ә, балаларға so, математика сырларын аңсат жолменен ойын жолдарыменен ә, миды қалпылестіру жолларын үйреніп келжатырмын milliy o'yinlar балалардың ойлау пікірлеу қабілетін rivojlantiru bilan бірге тарбиялық xarakтerga ие болып, har бір ойын ойналуы тәртібіне қарап баланың hәр ұқыбын қызығушылығын арттырады бұндай ойындар түрлеріне ер балалар үшін тоғыз құмалақ, шүрлік, қашарман топ бес табан ойындары кірсе ал қызлар үшін бес тас ойыны кіреді халық педагогикасында бағаларды есеп санаққа үйрету дәстүрлері атамасындағы темам бойынша іслеп баслағанымда, мен ұсы мүлі ойынлар, тоғыз құмалақ, бес тас, бес темші, теппек, ғам тағы басқа ұсындай мүлі бағалар ойынлары үмі, хақында қызық басладым, һәм олар хақында материаллар топлап басладым. Мені қызықтырған зат ұсы ата-бабаларымыз ойнаған тоғыз құмалақ ойыны бұл интеллектуал қызықлы балаларды, жас балаларды мұйын рауажыландырады оғын, яд қабілетін өсірет ойын екеніне түсіндім, ғам ұсы хақында қызығып көп материалларды ізлеп басыладым. Өзімнің үсілеуен тәжіребелерімнен малақ ойынның тақтасын алып, мен Тәжірібесіне өретінде Қаралпақстан республикасының Шымбай районы, Қаразік районы, Нөкіс районы, һәм өкіс қалаларында ә, мектеплерінде балылар арасында со ғойынды үйретіп, әмі ә, кішкене жарысылар шөл ә, қызыққан ә, су ғойынды ә, тез қабылет етіғін балыларды ә, жинап басладым. Қаралпақстан республикасынан жетті адам Монголия республикасында болып өтетұғын азия чемпионатына барып қатынастық ол жерде тоғыз құмалақ ойынының сырларын бұрынғыдан да жақсы үйреніп балаларымыз қатнасып, бұл жерде тренерлерден жақсы сабақлар алып үйреніп балаларымыз ә, бірнеше ұпайлар ә, топлады біз Монголия республикасына барғанымызда ә, көп мемлекеттерде осы тоғысқмалақ ойының федерациясы ашылып ол ә, мемлекеттерде жақсы риvожланғанын көрдік қазақстан республикасында жүда жақсы риvoжланып не 10 жылдан аслам осы федерация жұмыс іслеп бастаған енді біздің мемлекетімізге келетін болсақ бұл енді риvожланып атырған ойын енді біздерде сол федерацияны ашу тариптарындамыз математикалық ойындар балаларды ойландыруға мәжбүрлеуші текарғы ұсыллардың бірі себебі бі, әр бір ойынның өз қағидасы һәм тәртібі болады міне ата бабаларымыз ойнаған тоғыз құмалақ ойынның тақтасы замана көйлестіріп, ұсында етіп істелінген негізі бұл жерді ойып һәм qo'y кептіріп, ұсы ushu o'yinni dastlabki ойнап boshlaған міне бұл ойынға жuda ұқсас түрк мәмлекетінде манкала деген ойын бар ол да сондай өзінің тасларын отауларға тастап санап ойнайды енді бұл құмалақ ойынның қазір заманауйлестіріп жас балаларға енді үйреніп бастаған балаларға бестемше формасында іслеген құмалақ бойыны бұл екі адам ойнайды баслаушы һәм қослаушы. тоғыз отау әр бір отаудың өзінің аты бар һәм бір қазан міне осы отаудан ұтысқа еріскен тасларды өз қазанына салу керек ойынның тәртібі отаудағы тас санын алып отаудың ішінде бір тасты қалдырып Ө, сағат ә, кері ә, міне ә, әр бір отауға бір тасты салып міне ең соңындағы ә, қолымда қалған тасты салған отауда ә, егер ә, ә, тасылар саны жұп болса онда ұсы ө, менің қазаныма түседі егер ә, тас саны тақ болып қалса ямаса, ә, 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 өзіңнің отауыңа келіп қалса ә, тастың ең соңындағы тас ондай жағдайда ә, тас алынбайды міне осындай етіп кезекпе ә, кезек ойынлар -кезек ә, ә, алма, алмасады ә, енді отауға ең соңғы тас ең соңғы үшінші тас отауға ә, түскен уақытында онда ә, сен ә, дұзлық алу имканиятына ә, ие боласың яғни ұсы ішіндегі үш тасты алып міне ұсы отау сенің дұзлық отауың болады дұзлық дегеніміз бұл әрбір айланыста жүрген тас егер сенің дұзылық қойған отауыңа түскен уақытында, сол отаудағы тас сенің қазаныңа түседі міне осындай етіп ойын ізбе ізлігі дауом етеді бұл о'йынды балалар бақшасында һәм boshlауыsh класс оқушыларында математика һәм dеnе тәрбиya сабақларында кейін пайдалану зaрuр өйткені жасларымызды міллилікті түсіну сезімде алауда үлкен Ахметке ие Солықтан да бұл ойынды ертеден сақланып келген міллий о'йынымыз сifатыiнda заманы ғой ментал арифметикасына ұқсатып кең иен жайдыруымыз